Екібастұз қалалық теміржол вокзалы жаңартылады. Сапаржай маңында орналасқан шағын скверде абаттандырылмақ. Кеншілер қаласына жұмыс сапарымен барған облыс әкімі Асайын Байханов осылай деді. Бүгінде энергетиктер мен кеншілер қаласының теміржол вокзалында түрлі бағыт бойынша күніне шамамен 250 адам қатынайды. Тұрғындар тек Алматыға тікелей жете алмайды. Бұл үшін Павлодар немесе Астана қаласына баруға тура келеді. Екібастұзда невозможно, нет прямого поездного сообщения с Алматой. То есть надо ехать в Павлодар, чтобы уехать в Алмату. Раньше был 45-й поезд. Не останавливать? Нет, раньше был 45-й поезд проходил через Екібастұз. Сейчас 31-32 через Сенкалатинск проходит. И вот это вот неудобство, что нет прямого поездного сообщения с Алматы. А, ну, в смысле, ушел, что через Сенск будет. Шамамен 20 жыл бұрын Екібастұз теміржол вокзалының шатырына жөндеу жасалған. Үш қабатты ғимараттың аумағы шамамен 2400 шаршы метр. Бос тұрған мекемелерге халыққа қызмет көрсету орталығы мен әлеуметтік нысандарды орналастыру ұсынылды. Фокус заменить фасад, условно говоря, примерно на процентов 40 меньше, чем Павлодаре? На 40%. Не в два раза, но на 40%. Так же? Да. Ну, в принципе, и такой же фасад можно сделать. Да? Ракушник такой есть? Мы можем уже тогда... Нет, не такой же ракушник, а тот, которым Павлодар хотели. Здесь же высота не такая? Здесь 11 метров высота. Сколько? 11. 11, там 12, да? Да. Площадь меньше. Если мы фасад поменяем и первый вот этаж полностью сделаем таким, которым мы... Как Павлодар. Залом ожидания. Там достаточно же этого зала, да? Достаточно. Нам единственный тамбур нужен больше, я так понимаю. Да. Я не знаю, или вынос внутрь его надо сделать, либо вынос снаружи надо сделать. Да, да. Здесь холод проникает, сразу заходишь и в зал ожидания. Не, когда приточные установки работают, то в принципе достаточно приточных установок. Холодный воздух не заходит. Когда теплозавеса работает? Когда теплозавеса работает. Но сейчас в связи с тем, что... Вот, ну, тогда мощные теплозавесы, да? Там. Не знаю, теплые полы заходят, чтобы оно все отбивало тебе холод. Сразу. Когда первый этаж сделать, отсовременить, а второй этаж с этим третьим этажом сделать, скажем, такой косметический ремонт. Ну, понятно, отопление везде поменять. Асайын Байханов облыстық жолаушылар көлігі басқармасына келесі жылғы жұмыстарға бюджеттен қаражат қарастыру үшін вокзалды қайта құру жобасын қараша айына дейін дайындауды тапсырды. Мұндағы басты мақсат мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін қолжетімділік, қызмет көрсету саласында шағын бизнес үшін пайдалы кеңістік пен жағдайлар ұйымдастыру деді. Сондай-ақ облыс әкімі Екібастұз әкімдігіне вокзал маңында орналасқан шағын скверді абаттандыру мәселесін пысықтауды жүктеді. Айгүл Рахмажанова, Ертіс ақпарат, Екібастұз қаласы.